мұсылманның күштілігі қандай? Осы тұрғысында сөз қозғасақ. Жалғанда жүрген адам сондай батылдыққа барып тұрса дейді да, саған келіп сенің құдайыңды немесе ақыретіңді жоққа шығаратындай, соған ауыр сөздер айтатындай батылдыққа барып тұрса, енді сен ақиқат жолда жүріп, неге сен оған қарсы тұра алмайсың? Енді осы жерде өзінің діни ұстанымдарын, өзінің принциптарын қорғап жүрген мұсылманның сипаты. Пайғамбарымызға қатысты осындай бір күмән айтып жатыр ғой деп, мысалға әрбір күмәнді іліп алып кетіп, соған жаңағы басын қатыра береді ғой жігіттер, мысалы жас жамағаттар. Неге? Өйткені өзі ізденбейді, өзінің білімі жоқ та. Осы бір жолда сабыр ете алған, осы бір жолда соңына дейін тұра алған, жүре алған адам ол күшті адам да. Енді осы жерде бір мұсылманның екінші бір мұсылманның хақысына өтпеуі қаншалықты маңызды. Ал адамның Алла тағала табиғатын сондай кең қылып қойған, оған жақсылықты да жамандықты да көп мөлшерде салып қойған Алла тағала. Егер жақсы болам десе, ол періштеден де асып таза пәк болады. Егер жаман болам десе, ол жаңағы жануардан да, тіпті шайтан малғұннан да төмен болып, сондай бір азып тозып кетеді. Ассалаумағалейкум, таным арнасының тұрақты көрермендері. Рамазан айымен тұспа-тұс келіп жатқан көркем мінезге қатысты дәрістер топтамамыздың келесі шығарылымы. Әдеттегідей сұхбатымызға көмегін беретін Дастан ұстазымыз келіп отыр. Ұстаз, қош келдіңіз. Жалпы бүгінгі талқылайтын тақырыбымызда күшті мұсылманның сипаттары мен құндылықтарына тоқталатын боламыз. Енді бұл жерде сөзге тиек етіп отырғаным, Алла елшісінің хадисінде мықты мұсылман әлсіз мұсылманнан жақсырақ дегенін білеміз. Ұстаз, осы хадисте келтірілген мұсылманның күштілігі қандай? Осы тұрғысында сөз қозғасақ. Бисмилля, вальхамдулилля, уассалату вассаламу аля расулилля. Бұл жерде ең бірінші кезекте ақидалық тұрғыдан күштілігі меңзеледі. Өйткені мықты мұсылман ол өзінің ақидасына, сеніміне берік мұсылман. Яғни Аллаға иман, ақиретке иман, тағдырға иман деген біздің діни сенімдеріміз бар ғой, түсініктеріміз. Бұны иманның шарты дейді, иманның тармақтары дейді. Осылардың барлығына толықтай иман келтірген кезде барып, Алла тағаланы жалғыз жаратушы, бүкіл күш құдірет соның қолында, оның білімі шексіз, бүкіл көркем есімдерімен, сипаттарымен оны таныған кезде, сол сияқты ақирет күні, ондағы болатын есеп, қисап, амал тарасының құрылуы, кітаптардың берілуі, періштелердің дүниеде адамдардың амалдарын жазатын кітаптарын, онан кейін жәннат тозаққа бөлінуі, сол сияқты тағдырға байланысты, мысалға дүниеде Алла тағаланың жазғаны болып, жазбағаны болмайтыны, осы нәрселердің барлығына жүрегімен толықтай сеніп, соны толықтай қабылдап, өзінің бүкіл жаңағы діни принциптеріне берік мұсылманды біз күшті мұсылман деп айтамыз. Сол жаңа сөз барысында айтып жатырсыз ғой, діни принциптерге берік болу керек деп. Енді осы жерде көп түсінбей жатуы мүмкін. Жалпы діни принциптерге берік болу дегеніміз не? Бұл жаңағы айтылған өзінің анық жолы, ұстанымы бар ғой, содан таймау. Өзімен осы жолда жүргендердің саны аз болса да, басқа қарсы тараптың саны көбейіп кетсе де, ол өзінің бағытынан адаспау ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Ла якун ахадукум иммаатан». Сендердің ешбірің ерме болмасын дейді. Анағанда мынағанда еріп кете беретін. Яқулу ана маған наси ин ахсанан насу ахсанту. Мен адамдармен бірге болам. Адамдар жақсылық жасаса, жақсылық жасаймын. Ва ин асау асату. Адамдар жамандық істесе, мен де жамандық істеймін деген. Ерме деген осы деп түсіндіріп жатыр да. Валакин уаттину анфусакум. Бірақ сендер өз-өздеріңді мына нәрсеге үйретіңдер. Ин ахсанан насу ан тухсину. Адамдар жақсылық жасап жатса, сендер де жақсылық жасаңдар. Ва ин асау. Ал адамдар жамандық жасаса, антажтанибу исаатахум. Сендер ондай жамандықтан аулақ болыңдар дейді. Жақсылықтарына қосыл, жақсылықтарында бірге бол. Бірақ жамандық жасап жатса, тіпті жер бетіндегі соны жасамайтын жалғыз сен қалсаң да, сол жерінде қал деп тұр ғой. Сол өзіңнің бағанағы сенген нәрселеріңе, ұстанған ұстанымыңа толықтай табан тіреп тұр деген сөзі. Сол үшін де шейх кітапта әлсіз адам кім деген кезде, әлсіз адам жан-жақтағы мынау қалыптасқан ғадет ғұрыптар бар ғой, ішіндегі жаманы да бар, тозығы да бар, солардың алдында әлсіздік танытатын адам дейді. Мысал ретінде келтіреді:
қазіргі күні адамдар қайғы қуаныштарында неше түрлі жаңағы тойы бар, өлім жітімі бар, соның айналасында бидғаттар шығарған дейді. Енді жаңағы мәйітті жөнелтудің айналасында енді көп қой. Оны алла тағала міндеттемесе де, шариғат осылай істеңдер деп көрсетпесе де, сол алдыңғы буыннан қалып қойған бір кейбір мысалға адамға ауыртпалығы келетін, шығынға ұшырататын істер бар. Қазір мысалға діни басқарма, мешіттерде біз онымен күресіп жатырмыз ғой. Мынаны қойыңдар, бұл ысырапшылдық, марқұмның әйтеуір жаназасы оқылса болды деген сияқты. Оның айналасындағы артық ақша шығаратын, жаңағы қайғы көріп отырған отбасыға салмақ салатын істерді азайтайық деген сияқты нәрселерді жасап жатырмыз ғой. Енді әлсіз адамның осы жердегі сипаты, соның біреу жасалмай қалса кәдімгі бір дүние қарап болатындай көруі. Ал бірақ керісінше өзінің небір мойнындағы діни парыздары орындалмай қалып жатыр, ол оған қатты бір қайғы жемейді дейді. Мысалы айтайық, жаңағы марқұмның қонағасы берілмей қалса, ол үшін бір үлкен ауыр күнә сияқты болып есептеледі. Ал жұмаға бармай қалғаны, немесе Рамазан айында ораза тұтпай қойғаны себепсіз, ол бір ешқандай оған бір уайым әкелмейді дейді. Яғни бұл жаңағы айналадағы қысымға бағыныштылық. Ал керісінше айттық қой біз, күшті адам деген, күшті мұсылман деген кім? Өзінің сеніміне нық, өзінің ұстанымына нық адам деп. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мына бір хадисті келтіреді. Мән асхаталлаха фи ридан нас, адамдардың ризалығын алам. Адам енді бұл жерде жұрт не дейді деген нәрселер ғой, бағанағы істерді ол қатты ұстануында, ол да бір оны бір жақсы көріп тұрғаннан емес, ертеңгі күні жұрт мені табалайды ғой, жаңағы жалғыз туысқан өйтпеді бүйтпеді деген сөздер айтады деген қорқыныш қой. Сол үшін айтады, адамдарды риза қылам деп Алланы ашуландырған адамға сахиталлаху алейхи, Алла да ашуланады дейді. Ва асхата алейхи ман ардаху фи сахати, және Аллаға қарсы келіп жүріп жаңа ризалығын табам деп жүргендерді де оған қарсы ашуландырып қояды дейді. Яғни бәрібір сен Аллаға қарсы келіп ешкімнің көңілін таба алмайсың. Аллаға қарсы шығып ешкімнің көңілінен шықпайсың деп тұр ғой. Және жалғасында айтады, ва ман ардаллаха фи сахатин нас, ал адамдар риза болмай жатса да Алла риза болатын істі таңдаған адамға дейді, радияллаху анху, Алла оған разы болады. Ва арда анху ман асхата фи ридаху, және жаңағы Алланың ризалығы үшін көңілін қалдырды ғой кейбір адамдардың, кісілердің, оларды да Алла риза қылады дейді нәтижесінде. Хатта юзаййинаху ва юзаййина қаулаху ва амалаху фи айнейхи. Оны қалай риза қылады? Жаңағы адамды Алла тағала әлгілердің алдында, көзінің алдында, өзінде, сөзінде, әрбір ісінде әдемі қылып қояды дейді. Яғни сүйкімді қылып қояды ғой Алла тағала. Көрдіңіз, кейде мысалға жаңағы арақ қойылған той деп жатамыз, сондай кезде бармай қалайын десең, ана туысқаның, ағайын ренжіп қалады, көңілі қалады деп біз мысалға сол бір харам дастарханға отыра саламыз барып. Оқыған намазымыз бар, ұстап жатқан оразамыз бар, қажылығымыз бар, соның бәрін ысырып қойып, жаңағы шылқыған арақтың ішпесең де жанына отыра қаламыз. Неге? Анау ренжіп қалады, көңілі қалады деген мақсатта да. Ал бірақ мынау хадиске салсақ, керісінше ренжіме, мен сенімім солай. Мен сені ағайын туыс деп құрметтеп отырмын ғой. Сен де менің сенімді, ұстанымды, өмірдегі таңдаған жолымды құрметте. Көңіліңе алма, мен бара алмаймын деп мысалға бас тартатын болса, Алланың ризалығын таңдап тұр ғой енді. Сол кезде Алла тағала бәрібір де ол адамның қадірін көтереді. Ана кісілердің алдында бәрібір оны рет. Шынымен де былай логикалық тұрғыдан да ойланып қарасақ, ештеңе етпейді деп отыра салған адамның ертеңгі күні ол қажылығын, намазын біреу құрметтей ма? Ой, ол бірсе тойда, бірсе қажылықта оның істеген ісінің сенімі жоқ деп қарайды ғой. Ал керісінше табан тіреп тұрып алса, оның жаңа дініне беріктігін көреді. Оны жаңағы қадірлей бастайды. Бұл әшейін көппен бірге оқып, көпшілікпен бірге умраға барып келіп жүрген адам емес екен. Ол шынымен де соны өмірінің мәні, өмірінің бір маңызды бөлігі санайды екен деген адамда құрмет пайда болады ғой, әлгі кісіге деген. Сол үшін шейх айтады Ғазали, мұсылман адам өзінің жаңағы анық сенді ғой енді иманына. Енді соған қарсы тарапқа, немесе сол қарсы тараптан айтылатын сөздерге, кейбір мысалы жаңағыдай нәрселерді істесең, не тақуа болып кеттің ба, молда болып кеттің ба деген сияқты сөздер айтылуы мүмкін ғой. Сондай сөздерді елемесін дейді. Және бір мысал келтіреді. Енді адам жалған жолда жүрген, тіпті ол дінсіз адам болуы мүмкін да. Сені мысалға, сен
кім барып келді деген сияқты ақиретке сеніміңе қарсы мысалға сөздер айтуы мүмкін да. Енді оның ұстанымы жалған ғой енді. Сол жалғанда жүрген адам сондай батылдыққа барып тұрса дейді да, саған келіп сенің құдайыңды немесе ақиретіңді жоққа шығаратындай, соған ауыр сөздер айтатындай батылдыққа өзі жалған жолда жүріп барып тұрса, енді сен ақиқат жолда жүріп неге сен оған қарсы тұра алмайсың дейді. Бұл жерде сен өзіңнің сеніміңді егер шын сенген болсаң, мақтана білуің керек, соны қадірлеп қорғай білуің керек деген сөз ғой. Ол үшін бізге мынау пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның үйреткен ұстанымдары керек. Мысалға Аббас деген жаңа көкесінің баласы бар ғой, Абдулла. Соны атының артынан мінгестіріп келе жатып, бұны біз алдыңғы сабақтардың бірінде айтқан болсақ керек. Соған ей балақай, мен саған біраз сөздер айтамын, сен соны жаттап ал деген мағынадан бастап, Алланы сақта, яғни Алланың тыйымдарын, талаптарын қорға, Алла да сені қорғайды. Алланы жаңа кеңшілік кезде де таны, таршылыққа түскенде Алла да сені таниды, яғни жәрдем көмегін береді. Бір нәрсе сұрасаң Алладан сұра, көмек керек болса Алладан тіле. Адамдардың бәрі жиналып келіп саған зиян келтірем десе де, Алланың маңдайыңа жазғанынан артық зиян келтіре алмайды. Сол сияқты адамдардың бәрі жиналып саған пайда әкелем десе, тағы да маңдайыңа жазғаннан артық пайда әкеле алмайды. Жазылған нәрсенің барлығы жазылып қойды деп осы нәрселерді айтады. Яғни қарасаң, бұл негізгі ақидалық ұстанымдар ғой. Демек, осы сұрақты қорытындылайтын болсақ, бағанағыдай күштілік сипатқа ие болу үшін ең алдымен адам өзінің діні жайында іздену керек, білім керек. Қазір ананың да сөзіне, мынаның да сөзіне еріп, еліктеп, анау былай деп айтып жатыр ғой, пайғамбарымызға қатысты осындай бір күмән айтып жатыр ғой деп, мысалы, әрбір күмәнді іліп алып кетіп, соған басын қатыра береді ғой жігіттер, мысалы, жас жамағаттар. Неге? Өйткені өзі ізденбейді, өзінің білімі жоқ та. Жаңағы айтылған ақиқаттарды білмейді. Егер соны білсе, жүрегімен қабылдаса, өзі соған қанағаттанса болды да, оған ешқандай ешкімнің де сөзі әсер етпеу керек та негізінде. Ұстаз, тамаша. Енді жоғарыда мұсылманның ұстанымы болу керек деп жатырсыз ғой. Жалпы енді мұндай ұстанымдарға тұру үшін де адам бір рухани, қалай айтсам болады, рухани бай болу керек. Енді осы жерде мұсылманның рухани байлығына, жаңа күш қуатына жетелейтін амалдар қандай? Осы тұрғысында айтып берсеңіз. Бұл жерде бірқатар жүрекке қатысты істер бар. Мысалға, соның бірі тәуекел. Тәуекел деген ол кішкентай істен бастап үлкен істерге дейін жүретін ұғымда. Оның тура мағынасы, яғни Аллаға тапсыру, Аллаға арқа сүйеу деген сөз ғой. Яғни шын мәнінде ақидалық тұрғыдан алатын болсақ, біз не істесек те бұл дүниеде біз өзіміз істеп жатқан жоқпыз. Оны Алла тағала күш, қуат және қолдау бергендіктен жасап жатырмыз. Сонымен жүзеге асып жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Құранда Алла тағала аяттар түсірді ғой. «Уама ромайта из ромайта». Сен жаңағы әлгі жауға қарсы топырақты шашқан кезіңде оны сен шашқан жоқсың. «Уалакинна Аллаха рома», бірақ оны Алла лақтырды, Алла шашты. Яғни ол сен жаңағы қылыш көтерсең де, оған қарсы жаңағы тойтарыс берсең де, оның барлығын сен емес істеп жатқан Алла істеп жатыр дейді. Біздің шынымен де әрбір ісімізге көмек, қолдау, күш қуат беріп тұрған Алла ғой. Сондықтан да біз негізгі тірегіміз, сүйенішіміз Алла тағала болу керек та. Енді мұсылманға жаңағыдай нәрселерде бізге көбіне сол жетпей жатады. Мысалға, ол жақсылықты бастау болсын, мейлі 5 уақыт намазға жығылу, ертең Рамазан оразасында отырмыз ғой, міне, соның қарсаңында осы кіріп кетсем бе екен ұстап, ауызды бекіте салсам ба екен деп, мысалға, ойланып, болмаса тағы да бір істерді қолға алатын кезде ол дүниелік кәдімгі өзінің кәсібіне қатысты істер болуы мүмкін да. Егер неге адам олай екіленеді? Мен істей аламын ба екен, істей алмаймын ба деген бір күмәндар болады ғой. Ал егер ол оның бәрін түбінде істеп тұрған Алла екенін білсе, өзінен тек ниет, қалау және әрекет екенін ғана білсе, онда ол ондай қатты күмәнға, қорқынышқа бармайды да. Сол үшін күштілікке, мықтылыққа мықты тәуекел керек та. Аллаға сүйеп, арқа сүйеп, Аллаға сеніп, тапсырып әрбір ісін. Құранда Алла тағала айтады:
وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا. Мұсылмандардың сипатын айтып, олар былай деп айтады дейді. Алла тағала бізді тура жолға салды. Енді біз неге оған тәуекел етпейміз? وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا أَذَيْتُمُونَا. Және мынау мүшриктердің, дін дұшпандарының бізге жасап жатқан зиянына неге сабыр етпейміз? وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. Тәуекел етушілер, яғни біреуге сенем, арқа сүйем дейтіндер, Аллаға сенсін, Аллаға арқа сүйесін деп айтып тұрды. Яғни бұл жерде батыл қадам жасауға, батыл шешімдер шығаруға шынында да барлық істі болдырып тұрған, басқарып тұрған Алланың бар екеніне, және оның барлығы Алланың қолында екеніне сеніммен соған сәйкес амал керек екенін көрсетіп тұр ғой. Және тағы бір осыған, яғни күшті болуға көмектесетін іс бар, ол тәубе. Тәубе деген адамның күнәларынан кешірім тілеп, содан арылуға тырысуы ғой. Тырысуы. Яғни түбегейлі мен арылдым деп ешкім айта алмайды. Қазір мысалға мен бір күнәні қойсам, оны алдағы уақытта қайтадан жасап қоймайтыныма ешқандай кепілдік жоқ. Мен тек тырысам, қолымнан келген жасаймын. Және тәубенің енді шарттарын білеміз ғой, негізгі шарттарын. Істегеніне өкіну, сосын астағфируллах деп Алладан кешірім тілеп дұға жасау, одан кейін қайтадан ол іске келмеуге бекіну. Міне осы нәрселерді. Енді тәубені бұл жерде не үшін қосып отырмыз? Кейде адамға өткен шағы, өткен шақтағы күнәлары, бір сәтсіз жасалған бір жобалары, мысалға, осы нәрселердің барлығы аяғына шырматылып, оны алдыға жібермеуі мүмкін да. Жаңа қадам бастайын десе, жаңа бір істерге, шаруаларға кірісейін десе, кешегісі есіне түсе береді. Сен сөйтіп жүрдің ғой, сөйттің ғой, өткенде де істей алмадың ғой деген сияқты нәрселер. Ал тәубе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Әт-таибу миназ-замби каман ла замба лах». Күнәсіне тәубе еткен адам күнәсі жоқтай дейді. Яғни тәубе еткеннен кейін, шынайы тәубе еткеннен кейін, жүрегімен шын өкініп, Алладан кешірім тілегеннен кейін, тіпті кейбір ғалымдардың көзқарасы бойынша, ана күнәні ұмытып қалған жақсы дейді. Неге деген кезде ол қайта-қайта шайтанға түрткі болуы мүмкін дейді. Жаңағы күнәні есіне салып, сені мазалай береді. Сол үшін тәубенің шарттарын толық орындағаннан кейін болды. Оны мүлдем жасамағандай, оны ойламай да жүре беру керек дейді. Және бұл жаңағы болашаққа қатысты ұстанымына кедергі келтірмейді сол кезде. Рахмет ұстаз. Енді келесі сұрағым, жаман істерден, жаман әдеттерден, жаман ортадан, жалпы күнәлі істерден дейді ғой. Осындай істерден қашатын мұсылманның күш қуатының сипаты қандай? Осы тұрғыда айтып берсеңіз. Бұл тақырыпқа арқау болып отырған хадис бар ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Әл-муъминул қауи хайрун ва ахаббу илаллахи минал муъминид даиф». Күшті мұсылман әлсіз мұсылманға қарағанда Алла тағаланың алдында сүйкімдірек, жақсырақ дейді. «Ва фи куллин хайрун». Бірақ екеуінде де жақсылық бар дейді. Яғни бұл жердегі күшті, әлсіз деп бөлгенде біреуін кемсіту, төмендету емес. Екеуі де Аллаға иман келтірген, жүрегінде иманы бар болғандықтан, екеуі де жақсы Алла тағаланың құзырында. Бірақ бізде дінде тафадул деген түсінік бар ғой. Бір-бірінен артық болу, бір-бірінен озу. Мысалы Құранда да «Ва фи залика фальятанафасил мутанафисун». Жарысатындар, міне осы нәрседе жарыссын. Тақуалық тұрғысынан. Мысалы Мүлк сүресінде де өлім мен өмірді жаратты. Не үшін деген кезде лиябилуакум айюкум ахсану амала. Сендердің қайсыларың жақсырақ амал жасайды, соны байқау үшін дейді. Әйтпесе барлығы бірдей амал жасайтын періштелер болды ғой. Бірінен бірі артық емес періштелер болды. Алла тағала адамды жаратуының тағы бір хикметі бұл жерде, яғни бір-бірімен осы өмір майданында жарысу, жақсылық жолында жарысу. Тақуалық тұрғысынан біреу екіншіне озып түсу, асып түсу, міне сол тұрғыдан қаралыпты да бұл жерде. Жаңа әлсіз, күшті деген кезде сені күшті болуға итермелейді. Әлсіз болып жатсаң төмендетпейді. Сол үшін де «Ва фи куллин хайрун», екеуінде де жақсылық бар, екеуінде де қайырлы дейді. «Ихрис ала ма янфаука вастаин биллах». Енді сен күшті болғым келеді, мен күшті жағына шыққым келеді десең, не істейін деген кезде ары қарай пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам олардың сипаттарын айтып кеңес береді. Өзіңе пайдалы нәрсеге ұмтыл дейді. Өміріңе, денсаулығыңа, отбасыңа, кәсібіңе, ақиретіңе,
құлшылық, ғибадатыңа, біліміңе, қандай да бір өміріңнің саласына пайда келтіретін іс бар ма, соған ұмтыл. Бұдан керісінше мағына шығады ғой. Жаңағы уақытыңды босқа құртатын, денсаулығыңды босқа құртатын, тағысын зиян кесірін келтіретін істерден мүлдем аулақ жүр деген сөз ғой. Және бұл жердегі ихрис, хирс деген сөз ашкөздік дегенді білдіреді да. Пайдалы нәрсеге ұмтыл, соған бір қатты талпын, ашкөз адамның ісіндей. Вастаин биллахи ва ла та'жаз. Және Алладан жәрдем тіле, әлсіздік көрсетпе дейді. Алла Тағала тарапынан келетін әртүрлі сынақтар болады ғой өмірдегі. Солардың ешқайсысының алдында сынып қалма. Оған не көмектеседі? Алладан жәрдем тіле дейді. Алла өзі беріп тұр ол сынақты. Демек, шарттарын орындасаң, Алла өзі алып шығады ол жерден. Деген нәрседе. Бұл дүниеде жалпы еш нәрсенің өзінен өзі бір кездейсоқтықпен болып отырғанын біз болып отыр деп айта алмаймыз ғой мұсылмандар. Барлығы да Алла Тағаланың қалауымен болып жатыр. Сондықтан да соған иман келтіргеннен кейін Алладан жәрдем тілеп, өзінің берген сынағына өзінен күш, өзінен қуат сұрайтын болсақ, ол бізге сол сынақтан өтуге көмекті. Ва ин асабака шайун фала тақул, басыңа бір бәле келсе, қайғы болуы мүмкін, сәтсіздік болуы мүмкін, ауру болуы мүмкін. Лау анни фаалту каза лакана каза. Мен бүйткенімде ғой, сол кезде ол бұлай болар еді деп айтпа дейді. Әттең, бүйтуім керек еді, бүйтуім керек еді деген сөздер, өкінішті сөздер бар ғой. Соны айтпа. Валакин қул қаддараллаху ва ма ша'a фаал. Алланың жазғаны болды, Алланың қалағаны болды деп айт дейді. Фа инна лау, өйткені жаңағы сөздер, өкінішті сөздер, тафтаху амала шайтан, шайтанға есік ашады дейді. Сол сөз арқылы шайтан сенің жүрегіңе кіріп кетеді, ойыңды билейді. Сосын әрі қарай өзінің бүкіл жаңағы азғыруларын салады ғой. Бұл деген сөз тырысып бағып жүрсің тура жолда жүруге, күнә жасап қоймауға, бәрін жаңағы дұрысымен жасауға, бірақ кейде шалыс басасың, кейде дұрыс болмай қалады. Сондай кездерде бүйтуім керек еді, сөйткем де ғой деп сол жерге қадалып отырып алма деп тұр ғой. Болды, болар іс болды. Кешіріміңді сұра, немесе жаңағы сол сабақ алатын жеріңнен сабағыңды ал, анализ жасады, қателік мына жерден болыпты. Демек, алдағы уақытта осыны ескеру керек екен деген сияқты ғана мөлшерде тоқтал бұл іске. Болды, одан кейін Алланың қалағаны болды да ұмытып кет оны. Қайтадан басқа келесі өміріңе көш дейді, болашағыңа. Ал жаңағы жерде тұра берсең, бәрі мынаның кесірі ғой. Соны істемей ақ қою, айттым мен, соны алмай ақ қою керек еді деп отыра берсең, ол жылдап отыра беруге болады да. Бірнеше жыл отыра бересің ол жерде. Ал оны жаңағыдай барлығын Алланың қалауына ысырып тастап, болды, жақсы, хайыр, тағы көреміз. Бұл жол болмаса келесі жол болады деген сияқты сенімде болсаң, шайтан сені азға алмайды деп тұр ғой. Ал жаңағы жерінен ілініп қалсаң шайтанның несіне, ол уайымның түбіне батыра береді, ол сосын уайымның үстіне уайым әкеледі, ол сосын жаңағы күйіктен ішеді, тағы неше түрлі стресс, депрессияларға түседі адам. Сол үшін де бұны Құранда Алла Тағала кәпірлердің, мүшриктердің сипаты ретінде көрсетеді. Я айюхаллазина аману, иман келтіргендер, мүмін мұсылмандар, ла такуну каллазина кафару, сендер кәпірлер сияқты болмаңдар дейді. Олар қандай болды? Вақалу ли ихванихим иза дарабу фил ард ау кану ғузза. Жаңағы солардың іштерінде, мұнафиқтардың іштерінде соғысқа барғандар бар ғой. Жасырынып мұсылман болып жүріп, соғысқа кетіп қалды. Немесе олардың өздерінің кәдімгі мұсылман бауырлары бар. Өзі ислам қабылдамаған, бірақ бауыры ислам қабылдаған. Сөйтіп енді ол ақиқат жолында жан берді, соғыста қаза тапты. Сосын жаңағылар айтады дейді, лаукану индана ма мату ва ма қутилу. Бізбен жүргенде ғой, өлмейтін еді олар. Оны ешкім өлтірмейтін еді. Өзі барып мұсылман болам деді, орынды ар жағында өлді деген сөздерді айтқан ғой. Лияджалаллаху залика хасратан фи қулубихим. Алла Тағала сол сөзді олардың жүректеріне бір қайғы қылып берді дейді, қасірет қылып берді. Жаңағы ләу деген сөз ғой, бүйтпегенде ғой, сөйтпегенде ғой деген. Валлаху юхи ва юмит. Расында тірілтетін де, өлтіретін де Алла. Ол жерге барсын, бармасын, бәрібір өзінің ажалында өледі деп тұр ғой. Валлаху бима та'малуна басир. Алла сендердің бәрінің істеп жатқан істеріңді көріп тұр дейді. Ұстаз, рахмет. Енді жалпы қазіргі қоғамда өзінің мұсылман екенін
жасыратын, тіпті кейбір орталарда бір өзінің мұсылмандық позициясын көрсетуге ұялатын бір халге жетіп қалдық. Енді осы жерде өзінің діни ұстанымдарын, өзінің принциптарын қорғап жүрген мұсылманның сипаты қандай болу керек? Мгм. Жалпы бұл күштілік, мықтылық әу баста Алла жаратқан кезде мұсылманға тән қылып жаратқан ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: Алла тағала жерді жаратты дейді. Жаратылыстың бастапқы кезеңдерінде. Сосын жер тайғанап бір орында тұрмағаннан кейін оны таулармен қазықтады дейді. Фастақаррат, сосын жер тұрақтады. Тауларды қазық қылдық деген аяттарда бар ғой. Сосын періштелер таң қалды дейді. Сөйтіп сұрады дейді: таудан да күшті нәрсе жараттың ба, я Раббым деп. Сосын Алла тағала айтты дейді: иә, жараттым, ол темір деп айтты дейді. Сосын періштелер тағы да: темірден күшті бір нәрсе жараттың ба деп айтты дейді. Алла тағала: иә, жараттым, ол от деп айтты дейді. Сосын періштелер тағы сұрады дейді: ал оттан күшті не жараттың? Онда Алла тағала: мен оттан күшті суды жараттым деп айтты дейді. Ал судан күшті не жараттың деген кезде желді жараттым деп айтты дейді. Ал жерден күшті бір нәрсе жараттың ба деген кезде Алла тағала: иә, адам баласын жараттым деген екен. Жаңағы аталған бүкіл күшті жаратылыстардың барлығынан да мықты ол адам баласы. Иза тасаддақа садақатан бияминихи фаахфаха ан шимали. Ол оң қолы берген садақасын сол қолынан жасырады деп айтты. Енді осы жерде шейх түсіндіріп айтады. Мұсылманның бір амалы ғой енді, садақа деген бір сауапты іс. Адам жаңағы хадисте сипатталғандай қай кезде мықты болады? Егер жақсы салихалы адам болса дейді, мұсылман болса деген сөз ғой. Ал керісінше болатын болса, юл ану фил арды вассама, аспан да жер де оған лағнет айтады дейді. Ол жаңағы инна ахуанал буют иля байтул анкабут деп ана мүшриктердің, дінсіздердің сенімін, ұстанымын, жолын өрмекшінің торына теңейді Құранда. Өрмекшінің үйі деп келтіреді ғой. Шынында ең әлсіз үй өрмекшінің үйі дейді. Сол сияқты бұлардың да жолы да, сенімдері де ең әлсіз сенім деп айтады да. Яғни күш қуатты әу баста Алла тағала мықты сипатты мұсылман үшін жаратқан деп айтатынымыз осыдан да. Енді осындай ақиқат жолда жүріп, осындай нық сенімде отырып, ол өзінің сипаттарын жасыратын болса, яғни қалай айтсақ, мен мұсылманмын деп айтуға ұялатын болса, немесе белгілі бір жерде намаз оқуға ұялатын болса, қысылатын болса, қазір айтатындардың бәрі ой бірдеңе деп мазақ қылады, кекетеді деген сияқты нәрселер болатын болса, онда ол өзінің сенімін бір қарап шығу керек та қайтадан. Неге? Өйткені Омар радиаллаху анху ислам қабылдаған кезде сахабалар айтады ғой: Омар ислам қабылдағанға дейін біз Қағбаның жанында тұрып намаз оқи алмайтын едік деді. Әркім үйлерінде тығылып бұрыштарда оқитын еді. Ал Қағбаның жанына шығып намаз оқығанымыз исламға Омардың келгеннен кейін болды дейді. Омар пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға сұрақ қояды тікесінен: о Алланың елшісі, біз ақиқаттамыз ба, жоқ әлде біз жалғандамыз ба дейді. Қай тараптамыз дейді. Біз ақиқаттамыз дейді. Бізге осының барлығын Алла бұйырды ма? Иә, Алла бұйырды. Ендеше неге біз қорқамыз, неге біз жасырынамыз? Қағбаның тұсына барып оқиық намаз, бәрі көрсін біздің тура жолда екенімізді деп бүкіл сахабаны ертіп сол жерде Қағбаның қасына шығады. Міне, егер адам өзінің ішінде толық сенім болса, ол оны ашық жария айта білуі керек. Және кері сенім, мысалы айналасындағы ағайын туысы болсын, жақын жанындағы адамдар болсын, сол тараптан бір дінге керағар бір сенім көрсе, оны дұрыс емес деп те айта білу керек. Неге? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Ибрахим деген баласы шетінеп, сәби кезінде, соның қайғысымен отырған кезде адамдардың, сол кезде сахабалар ғой енді, арасында біреу енді күн тұтылады, сол кезде түнеріп аспан. Сонда барлығы мына Ибрахимге аспанның өзі, табиғаттың өзі қайғырып жатыр ғой деген сөздерді айтады. Өйткені бұрынғы жахилет кезінде сондай сенімдер болған. Бір дүниеге ұлық біреу келсе, немесе ұлық біреу дүниеден өтсе, осылай күн тұтылып, ай тұтылып, табиғат соған бір белгі береді деген бір сенімдер болған ғой. Қайғының үстінде отырса да, адамдарды сол жердегі жинап, барлығына
насихат айтады. Сөйтеді де инна шамса уал қамара, расында күнде айда ла янкасифани ли маути ахадин уала ли хаяти, ешкімнің өлгеніне немесе дүниеге келгеніне тұтылмайды. Уалакиннахума аятани мин аятиллахи, бірақ бұл екеуі алла тағаланың белгілері дейді. алла тағала жаратып қойды солай. Оны бізге жаңағы фаиза раайтум залика фафзау иля ссала, керісінше ондай нәрсені көрсеңдер намазбен алладан жәрдем тілеңдер дейді. Жүректеріңе қорқыныш түсті ма, ол дұрыс дейді. алла тағала сөйтіп сендерді ауық қорқытып тұру үшін солай жасады оны дейді. Ондай нәрсені көрсеңдер, оның ар жағынан бір мифологиялық бірдеңелер шығармаңдар. Намаз оқып алланы жәрдем тілеңдер. Алла бізге берер азабың болса алыстат, келтіретін ақыр заманың болса оны кідірт, кешіртір деген сияқты алла тағаладан жамандықты алыстатуын тілеп сұрап намазға жалбарыныңдар дейді. Осы нәрсені не үшін айтып отыр? Бұл мұсылмандардың бір сенімін бұрмалауы мүмкін. Ол жерде жай ғана өзінің ұстанымын жасырмақ былай тұрсын, оны ашық насихаттай білуді меңзеп тұр да. Сол үшін де мысалға мұсылманның 40 парызы бар дейміз, соның біреуі жақсылыққа бұйыру және жамандықтан тыю. Мысалға дұрысты дұрыс деп айтып кету, жаңағы бұрысты ол бұрыс деп айтып кету, діни тұрғыдан, мұсылмандық тұрғыдан ол мұсылманның бір міндеті. Сол үшін де ол жасырмақ, ұялмақ былай тұрсын, ол оны таратуға міндетті да. Күшті мұсылманның бұл да бір сипаты. Тамаша ұстаз, енді қазір адамдарда жеке шекара деген дүние қалыптасып келе жатыр. Енді осы жерде бір мұсылманның екінші бір мұсылманның хақысына өтпеуі қаншалықты маңызды? Алла тағала әр адамның, мұсылман болсын, кәпір болсын, дүниеде ақыларын белгілеп қойған. Құқықтарын қорғап сақтап қойған. Соның ішінде мысалға мен сені сыртыңнан ғайбаттай алмаймын, затыңды рұқсатсыз ала алмаймын, жымқыра алмаймын, саған қол сұғып немесе қандай да бір зияндар келтіруге, бұның барлығына менің ешқандай да ақым жоқ. Оны алла тағала о баста солай орнатып қойды. Сол үшін де күштілік деген ол әлің келген адамға әлімжеттік жасау емес қой. Күштілік деген сол осы сенімге беріктік және соған бағынушылық та. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам күшті ол күресіп біреуді жыққан емес, күшті ол ашуын ұстаған деп айтты ғой. Осы бір жолда сабыр ете алған, осы бір жолда соңына дейін тұра алған, жүре алған адам ол күшті адам да. Ал егер мүмкіндігі орайы туған кезде барып біреудің ақысын жеу, тағысын тағы осындай жаман нәрселерді жасау, ол керісінше әлсіз адамның ісі да. Сол үшін де мына жерде мынадай бір сөз келтіреді. Иннал ғибата шимату диаф, Шейх Ғазали айтады, расында ғайбат ол әлсіздердің сипаты дейді, әлсіздердің белгісі дейді. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мына бір хадисін келтіреді. Мән акала би ражулин муслимин аклатан, кім мұсылман адамның үстінен бір нәрсе жесе, соның ақысын жеп қалса деген сөз ғой. Фа инналлаха ютаимуху мислаха фи жаханнам. Алла тағала оған дәл сондай азапты жаханнамда жегізеді дейді, татқызады. Уаман кусия саубан би ражулин муслимин, кім мұсылман бауырының үстінен көріп ақысын жеп киім кисе, фа инналлаха яксуху мислаху мин жаханнам. Алла тағала оған жаханнамда дәл сондай киім, тозақтың, азаптың киімін кигізеді. Уаман қаума би ражулин муслимин мақама суматин ва рияин. Ал енді кім бір мұсылман бауырын алдаса, оған қатысты бір сондай көзбояушылық па сондай нәрселер жасаса, фа инналлаха якуму бихи мақама суматин ва рияин яумал қияма. Алла тағала да қиямет күні оған дәл сондай мәміле жасайды дейді. Бұл демек мұсылман қай кезде күшті болады және ақылар қай кезде сақталады, барлығы осы діни ұстанымдарды ұстанған кезде ғой. Былай шыққан кезде Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді ғой қазақта. Егер ол осы нәрсеге сенбесе, бұдан қорықпаса, ол адам барлық нәрсеге дайын. Ол адам деген жануар сияқты шектеулі жаратылыс емес қой. Жануарлар мысалға
былайша айтқан кезде беспредел дейді ғой, ондай нәрселер жасамайды. Қанша ол жыртқыш болса да, өзінің олжасын аулап жейді, ұстап жейді, бірақ анандай бір бүлік жасамайды да. Өйткені оның табиғатында жоқ ондай нәрсе. Ал адамның Алла тағала табиғатын сондай кең қылып болған, оған жақсылықты да жамандықты да көп мөлшерде салып қойған Алла тағала. Егер жақсы болам десе, ол періштеден де асып таза пәк болады. Егер жаман болам десе, ол жаңағы жануардан да, тіпті шайтан малғұннан да төмен болып сондай бір азып тозып кетеді. Екі жағында жаңағы не жоқ, шек жоқ адамның табиғатының. Сол үшін де оны осындай сеніммен, ұстаныммен өзін ұстамайтын болса, ол адам құрып кетеді. Ал ол үшін тағы не керек? Күш жігер керек та. Бұны алып ұстап жүру үшін де пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сипаттады ғой, мысалы дәретке байланысты айтқан кезде ла юхафизу алейхи иллал муъмин деді. Бұл дәрет мұхафаза деген мысалы сондай бір сауапты іс бар. Дәретің бұзылса дәрет алу. Әрдайым дәретпен жүру деген бір өзінше артық сондай бір сауапты іс бар. Өзінің бір дәрежесі бар. Және пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол туралы айтқан кезде оны нағыз мүмін, мұсылман ғана алып жүре алады деген. Яғни бір істі бастап, соны соңына дейін алып жүру, соған бекем болу деген ол демек нені білдіреді? Күштілікті білдіреді, ол мықтылықты білдіреді. Және қарасаңыз, тозақларды, жәннаттықтарды сипаттаған кезде де осындай істермен сипаттайды екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан әхлул жаннати саласа, жәннатқа кіретіндер үш түрлі болады дейді. Зу султанин муқсит, мутасаддиқун муаффақ. Сондай әділ басшы, Алла сондай қолдау берген, және шыншыл, істерінде шынайы, жомарт, осылай сипаттайды. Екінші, уараджулун рахим, рақиқул қалби ликулли зи қурба ва муслимин, ва афифун, мутаафифун зу аялин. Сондай мейірімді, жұмсақ, мұсылманға болсын, ағайын туысқа болсын, сондай жұмсақ адам. Үшіншісі, отбасын адал еңбегімен асыраған адам дейді. Қарасаң, бәрі сабырды, күш жігерді талап ететін істер ғой. Ал тозаққа баратындар, олар мынандай болады дейді. Әл-хаину аллази ла яхфа лаху тамун ва ин даққа илля ханаху. Қиянатшыл дейді. Қиянатшылдың деңгейі соншалықты, ол кішкентай пайда көрейін деп тұрса да, ол қиянат жасап кете береді. Сатқындық қой енді қиянат деген. Ол бір енді адам арын сатып, иманын сатып атқаннан кейін ар жағында бір көп дүние тапса бір сәрі ғой деп тұр ғой. Ол бір сәл бір тиын көретін болса да, сол бір тиын түсетін болса да, соған бола ол жаңағыдай ардан аттап иманын сата береді. Демек ол жаңағыдай күш жігер жоқ ұстанымдарына берік емес деген сөз ғой. Ва раджулун ла юсбиху ва ла юмси илля ва хуа юхадиука ан ахлика ва малик. Азандан кешке дейін жаңағы бүкіл істеген тірлігі сені алдау дейді. Мошенниктер ғой енді қазір, алаяқтар дейміз ғой. Ва закарал бухла вал кадиб. Сонымен қатар пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сараңдықты, өтірікті, боғауыз, былапыт сөйлеу дейді ғой. Сондайды айтты. Ва инналлаха ауха илайя ан тавадау. Алла тағала маған кішіпейіл бол деп бұйырды. Хатта ла яфқара ахадунан ахад. Ешкімге мақтанып тәкаппарланбасын. Ва ла ябғи ахадун аля ахад. Және ешкімнің ақысына қол сұқпасын деп айтты. Қарасаң, адамның дүниедегі мықтылығы, тіпті жәннатқа кіруіне себеп болатын сипаты да осы бір жаңа біз айтып отырған күштілік екен ғой. Ұстаз, енді сұхбатымызда таяп қалған секілді, соңғы сұрағымды өзіңізге жолдасам. Күшті мұсылман болу үшін бізге керек құлшылықтардың бірі бұл дұға ғой, ұстаз. Енді осы жерде қуатты, күшті мұсылман болу үшін қандай дұға жасауымыз керек? Жаңа біз айтып кеттік, тәуекел деген ол Аллаға арқа сүйеу, барлық нәрсе Алланың бол деген сөзімен болып жатыр деген білу. Сол үшін бұл сипатқа да адам өзінің ынтасымен, ықыласымен ғана емес, Алланың жәрдемімен, қолдауымен жететінін білу керек. Сол үшін пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бізге бұған жеткізетін, әлсіздіктен сақтайтын дұғаларды үйретті. соның бірі Аллахумма, я Алла, инни аузу бика минал хамми вал хазан. Мен сенен уайым, қайғыдан
сақта деп сұраймын. Уа аузу бика минал ажзи уал касал, әлсіздік пен жалқаулықтан сақта деп сұраймын. Уа аузу бика минал жубни уал бухл, қорқақтық пен сараңдықтан сақта деп сұраймын. Уа аузу бика мин ғалабати дайни уа қахри рижал, сондай-ақ қарызға батудан және басқалардың алдында табаланудан сақта деп сұраймын дейді. Міне, әрдайым осы дұғаны жасап жүрсе, және соған сәйкес іс әрекет қылып жүрсе, адамға алла тағала қолдауын беретін сөзсіз. Рахмет ұстаз. Енді мұсылманның тағы да айтады ғой жаңағы қаруы дұға деп. Сондықтан бізді көріп отырған көрермендер де бұл өзіңіз айтқан кеңестерді, мына дұғаларды деген секілді амал етіп жасайды деген мол сеніміміз бар. Біздің сұхбатымыз өз мәресіне жетті. Пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар, қолдау білдіріңіздер, достарыңызға таратыңыздар, және де арнаға тіркеліп қойыңыздар. Таным арнасы қосулы болсын. Назарларыңызға рахмет.